Ал кейбір азаматтар шетелге көшіп кетсе де, немесе басқа қалаға қоныс аударса да, үй кезегінде тұра береді екен. Шығыс Қазақстан облысында сонда шетелге кеткен 6 заңсыз кезекте тұрған мемлекеттік және бюджеттік саланың 600 қызметкері анықталыпты. Мемлекеттік қордан баспана алғысы келген 107 адамның меншігінде жеке үйі болған. Кезекте тұрған 164-нің тұрақты тіркеуі болмаған. Осыған қарамастан үй кезегінде тұрғандардың кейбіріне 10 жыл уақыт болған. Яғни осы уақытта қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімімен тұрғын үй инспекциясы жыл сайын жасау керек болған мониторингті жасамаған. Ал жалпы облыс бойынша дәл қазір уақытта пәтерге мұқтаж 19605 адам үй кезегін күтіп отыр. Мысалы, бір кісі Нұрстан қаласында тұрып атыр, тоуда жұмыс істейді, осыған қарамастан әлі күнге дейін өскеменде пәтер кезегінде тұрған. Осы тобы бар тізімде заңсыз тұратын кісілерді алып тастадық.